Миыңыздағы программаны өзгерту арқылы өміріңізді өзгертіңіз. Дәл қазіргі өміріңіз өзіңізге ұнамаса, табысыңыз аз болса немесе табыс таппай жүретін болсаңыз, қарым қатынаста қиындықтар, айналаңызбен қарым қатынас қиын болатын болса, жұмысыңызда қиындықтар болатын болса, бұның бәрі сіздің миыңыздағы программаға байланысты. Миыңыздағы программа қандай болса, сыртыңыздағы өміріңіз де дәл сондай болады. Сондықтан да бұл жерде сіздің сол миыңыздағы программаны өзгерту арқылы, оны жаңа программаларға алмастыру арқылы, жаңа нейрондық байланыстар құру арқылы сіз өз өміріңізді өзгерте аласыз. Ол үшін бұның бәрі проработка арқылы жасалады. Егер сіз осылай жаңа программа құру арқылы, жаңа нейрондық байланыстар түзу арқылы өз өміріңізді өзгерткіңіз келсе, проработкаға жазылыңыз. Ол үшін жекеме «проработка» сөзін қалдырыңыз.